Астана құтқарушылар Есіл өзенінен жеңіл автокөлікпен оның ішінде қалған төрт адамның мәйітін алып шықты. Құқық қорғау қызметкерлері берген мәліметке сенсек, Toyota Corolla-ның тізгінін 1989 жылғы қыз бала басқарған. Ол рөлге ие бола алмай, көлік өзенге аударылып кетеді. Бұл жағдай өткен демалыста Силикатный поселкісінде болыпты. Өзенде аударылған күйі ағып бара жатқан көлікті көрген тұрғын полицейлерге хабар берген. Тәртіп сақшылары дереу жеткенмен апаттан кейін қанша уақыт өткен анықтай алған жоқ. Сараптаманың қорытындысымен бізге айтады, жаңағы қайтыс болған адамдардың қанында алкоголь болды ма, болмады ма. Мәшіне суға аударылған кезде біздің ойымызша, жаңағы мәшиненің терезелері және есіктері автоматты түрде жабылып қалды. Сондықтан ішінде болған адамдар сол терезе есігін ашамай суға батты деген бізде болжам бар. Көлікті тексеріп шыққан құтқарушылардың болжамынша, ішіндегілер шығуға тіптен талпынбаған-ды. Непонятно, почему, значит... Олардың неге мүлдем қарманбағаны түсініксіз, естен танып қалған немесе қимылдап үлгермеген, себебі екі терезе шамамен 10 сантиметрге ашық тұрған, су салонға бірден еніп кеткендіктен тұншығып қалулары да мүмкін. Бұл факті бойынша қылмыстық іс қозғалды, ал сараптама нәтижесі бір айдан кейін белгілі болады.